Assalamu alaikum желі қолданушылары. Қалайсыздар, амансыздар ма? Денсаулықтарыңыз жақсы ма? Біздер Subaru Outback 2006 жылғы 2.5 мотордағы дрюсельная заслонка деймін, мына нәрсе бар ғой. Мен енді көліктен байқапты. Маман емеспін, былайша айтқанда, тек өзімше ашып көріп жатқан жайым бар, соны қысқаша түсіруге әрекет етейін, иншаллах. Жақсы болып, оңды болып кетіп жатса, желіге салатын боламын. Негізгі ашып жатқандағы себеп чек жанып тұрды іште. Сосын тағы бір жасыл жазу жанып тұр. Есіме түскен кезде айта қойын, қазір ойланып тұрмас үшін. Осы заслонканы ашып ішін тазалағым келіп тұр. Ютубтан аз-маз видеоларды қарадым, сол білім жеткілікті болатын болса, иншаллах соған қарсы әрекет етіп көреміз. Сол чек жанып кетті, сосын қандай бір жасыл жазу жанып кетті де, компьютерге апарып көріп, осы заслонканың іші бітеліп жатыр. Ішінде зазор бар дейді да, заслонканың нагар бар деген сияқты ғой. Соны жаңа русский парендерден қарап отырмын, өйстіп ашып жатыр, көрсетіп жатыр. Соны бізге неге көрсетпеске деген сияқты ғой. Аз да болса пайда алсаңыздар да, иншаллах. Әбден толық мағлұмат болмаса да. Мына нәрсесін ашып алдық ең бірінші кезекте. Бұл екі болтпен тұрады, мына бір жерінде және мына бір жерінде. Одан бөлек мына жерде үш шланга болады. Хамут арқылы қатырылған. Сосын мына хамуты бар. Одан артықша адам жоқ, өзі шыға қояды. Екіншісі мынау да сонда екі хамутпен тұрады. Мынауында және мынауында. Бұл да оңай шешіледі, бұған да бір арнайы білімнің қажет жоқ. Енді заслонканың өзінде бірнеше жерінде штекерлер бар екен. Соларды ағытып Аллах нәсіп етсе шешетін боламыз. Мына штекер деген сияқты мыналар. Қазір шешіп болғаннан кейін нәтижесін айтайын. Так, достар, заслонка алынды. Мана біреу айтып отыр еді, мынаны заслонканы ашпай тазалады үшін. Сол кезде мынаны қолмен итеруге болмайды деді. Себебі бұл электрический болғасын, ішінде бір-бірін ұстап тұрған шестерна бар дейді, сол пластмасса кетеді дейді. Егер орнында тұрғанда былай алған кезде иншаллах ойнатуға болады шығар, себебі уже мынаяқтан кіріп тұрған, қысып тұрған крепленелері, яғни қатырулары босалды ғой. Бұл жерде де ешқандай қиын ештеңе жоқ. Бір штекер, екі штекер алынады. Және 4 болтта тұрады, ондық. Және мына жерде кіріс-шығыс патрубкілер бар. Соларды ағытсаңыз қолға алынады. Біздің кезекте осындай іштері. Бітіп қалған, заслонканың өзі қисық тұрғанында көрініп тұр біраз. Жатып тұрған жоқ. Зазорлар арасында. Осындай. Яғни енді білмей отырмын. Тазаланбайды сияқты, беттерін тазалар жеріміз, иншаллах. Және мен солай клемманы алып тастау керек екен. Аллах береке берсін. Карппен бұйырса тазалайтын боламыз. Заслонканың іштерін жақсылап шайып тазалаймыз енді. Тряпкамен сүртеміз авайлап. Осы нагарлар, тесіктері бар, маңызаттар бар. Барлығын жақсылап тазалап көреміз, иншаллах. Достар, заслонка жиналды. 4 болтқа тұрды, 2 штекер заслонканың өзінде де. Сосын заты озық бөлуші құрылғыма қалай етіледі. Сол мына жерде 2 болт, сосын 2 мына хамут арқылы алынады. Сосын 3 шланга бар. 2
Aslında tағы біреу бар. Солай жиналып жатыр, енді иншаллах нәтижесін көреміз. Заслонка тазаланды, бірақ заслонканың ішінде домалағы бар ғой. Сол домалағы бүйтіп корпусқа әбден жатпай тұр да, 2 мм-дей ашық тұр. Ол солай ашық тұрады, немесе бұзылған, немесе мына штекерді қосқан кезде тартама тоқ арқылы сондай деп түсіндім өзім. Аллаху алам, енді көреміз бұйырса. Нәтижесін чек жаны бит жалпы кетеді шығар иншалла. Так, жігіттер, зат бәрі жиналды айттым бажа. Бірақ чек өшкен жоқ та. О, бірнеше себептер бар. Чек өшкен жоқ. Сосын яқта міне круиз деген жасыл жанып жатты. Ол жағы заслонка бар ғой, ортасында бүйтіп ашып тұрады ғой. Бүйтіп. Сол бүйтіп корпусқа әбден жатып тұрған жоқ та, бүйтіп притик болып тұрған жоқ та. Бүйтіп қисайып сәл 2 мм-дей зазор қалдырып тұр да. Мен ойлап едім, ол тоқ жалғағасын иншаллах бір магнитный пускатель арқылы ма білмеймін, тартып алатын шығар деп та. Олай тартып алған жоқ ау деймін деп ойлап қойдым, ол бір вариант. Екіншісі әше басқа жақтан иншаллах. Жалпы біліп жүріңіз, заслонканы иншаллах тазалайтын болсаңыз сондай варианттармен иншаллах тазалай беруге болады. Бірақ жаңа айтып отқандай біздің кезекте чек сөнген жоқ. Аллах береке берсін. Ассаламу алейкум, ардақты мұсылман қауымы.